Карантиндік шектеу шаралары енгізілгелі бері той томалаққа тыйым салынғаны белгілі. Той бизнестің тоқтап қалғаны ең әуелі тойхана, мерамхана иелеріне қиын тиді. Десе де тұралап қалған бизнесінің бағытын басқа салаға бейімдеп, тығырықтан жол тауып шыққандар да аз емес. Ақжайық ауданында да атап өтерлік үлгі бар. Толығырақ әріптесім Аяужан Кереев айтып береді. Әлия Шоқанова жеке кәсібін 1997 жылдан бастаған. Осыдан 5 жыл бұрын мерамхана ашпаққа ниеттеніп, аудан орталығынан зәулім ғимаратты сатып алады. 250 орындық бұл ғимаратта карантинге дейін аптасына кемі 2-3 той өтіп тұрыпты. Шектеу шаралары енгізілгелі бері нысан қаңырап бос, қызметкерлері жұмыссыз қалды. 3 ай бұрын кәсіпкер мерамхана ғимаратын киім және тұрмыстық шаруашылық заттар сататын дүкенге енді бір бөлігін балабақшаға айналдыру қажет деген ойға келеді. Осылайша жұмыссыз қалған жандарды қайтадан қалу мүмкіндігі туды. Кафе ашылғанда 6 жылы болып осында жұмыс істедім. Қазір карантинге байланысты мына кафе жабылған жерде осы дүкен ашылып, осы дүкенге осы мені алып қалды. Осында істеп жатырмын. Енді осы жылдың аяғына дейін істесем, Алла қосып пенсияға шығамын ба деп үміттенемін. Киім кешек, ойыншықтар, тұрмыстық және шаруашылыққа қажетті ұсақ түйектер сатылатын бұл дүкенде қазіргі кезде 4 адам тұрақты жұмыспен қамтылып отыр. Олардың ішінде бұрын мейрамханада жұмыс жасаған қызметкерлер де бар. Сатып алушылар керек жарақтың бәрін бір жерден табуға болатын, мұндай ірі дүкен бұрын аудан орталығында болмағанын айтады. Тауар бағаларының қолжетімділігі де көпшіліктің көңілінен шығуда. Балдар үшін киімге қалаға баратын едік, қазір жақсы, осынан аламыз. Бағасы да қолжетімді. Ыдыс-аяқтың бәрі бар, ойыншық керек, үйге керек заттың бәрі бар, киімдері де өте не сапалы. Және де акция болып тұрады. Алдында бір қыстық куртка алып, 9000-ның спортивкасын алдық сыйлыққа. Және де 30% жеңілдік, етік алдық. 6000-ның етігін 3000 қалдық. Өте ыңғайлы, қуаныштымыз өте. Кәсіпкер өткен жылдың наурыз айында мейрамхана жанынан жастарға арналған шағын кафе жұмысын бастамақшы болыпты. Ол үшін мейрамханадан кіретін есігі бөлек, шағын залды күрделі жөндеуден өткізіп, жаңадан жиһаздар сатып алынған. Карантин барлық жоспарды бұзды. Десе де өзгерістен қорықпайтын кейіпкеріміз бұл залды да бос қалдырмақ емес. Енді бұл жерде тұрғындардың сұранысына орай жаңа балабақша ашылып, 30 балақайды құшақ жая қарсы алмақ. Осы ретте мейрамхана жабылған кезде жұмыссыз қалған 3 адамды балабақшаға жұмысқа орналастыруда ойда бар. Бұның есігі бөлек жаңа деген. Мына жақта біздер деген 30 балалық балабақша ашқымыз келіп тұр. Біздерде Астана бөбек жайы деген 50 балаға арналған ашылған өзіміздің балабақшамыз бар. Қазір дейтін мына індетке байланысты тек бір топта мысалы 15 баладан артық ала алмаймыз ғой. 15 бала, 15 бала, екі топта 30 бала ұстап отса, қазір біздерде мысалы бала саны көбейіп жатыр. Сондықтан да мына жақта біздер деген сол жаңа переоборудовать етіп, жаңа садик жасағымыз келіп тұр. Балабақша жасағымыз келіп тұр. Оны осы алдымызда осы 3-ші айда осы март айында ашқымыз келіп отыр. Балабақшадан бөлек ата-аналардың алаңсыз дүкен аралап, сауда жасауына жағдай қарастырылуда. Ол үшін балаларға шағын ойын алаңқайы, пицца, суши, тәтті сусындар ұсынылатын орын ұйымдастырылмақ. Кәсіпкер ісін өрге басып табысқа жету үшін жан-жақты барлап, түрлі бағытта күш сынап көру қажет дейді. Тойханасы бар кәсіпкерлерге айтатыным жаңағы осындай мынандай індет кезінде мысалы дейтін қол қосы отырмау керек қой. Жаңағы деген мына өзіміздің ауданымызға керек, мысалы керек пайдалы жұмыс ашуға болады. Сондықтан да деген ешқандай жаңағы қиыншылықтан қорықпай, тек осылай тек шаруаны алға қойып, мақсат қойып, соның бәрін жасауға болады дегім келеді. Аудандық кәсіпкерлік және ауыл шаруашылығы бөлімі берген мәліметке сәйкес, аудан бойынша 15 мейрамхана тіркелген. Оның 4-еуі аудан орталығында. Қазіргі таңда аталған нысан иелері де бизнесті қайта бейімдеуге бет бұруда. Аяужан Кереева, Тарас Қажымов, Асланбек Саламатов, Айдос Қисымов, Ақжайық арнасы.